Президент Касым Жомарт Токаев Орталық Азия мемлекет басшыларының консультативті кездесуіне қатысып жатыр. Келелі кеңес Түркменстанның Аваза ұлттық туристік аймағында өтуде. Жиын алдында Касым Жомарт Токаев Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовпен екіжақтық кездесу өткізіп, мемлекеттер арасындағы достық байланысты айрықша атап өтті. Сондай-ақ кездесу барысында екі ел арасындағы сауда-саттық көлемін арттыру, мәдени қарым-қатынасты нығайту жайы сөз болды. Для Казахстана Туркменистан является стратегическим партнером. Түркменстан Қазақстан үшін стратегиялық серіктес. Ұзақ мерзімді ауқымды ортақ жобаларымыздың саны көп. Алдағы кездесулерде де екіжақты қарым-қатынасты нығайту бағытына баса назар аударамыз. Бүгінгі талқылау мен қабылданатын құжаттар мемлекеттеріміздің қарым-қатынасын нығайтуға жаңаша серпін беретініне еш күмәнім жоқ.